Ақылы жолдарда жылдық лимитсіз абонемент қызметі іске қосылуы мүмкін. Қазавтожолдың хабарлауынша жүргізушілер тарапынан осындай ұсыныс көп. Ал іске асса, белгілі бір соммаға жылдық абонемент сатып алуға болады. Сөйтіп оның мерзімі аяқталғанша, ақылы жолда төлемсіз жүре береді. Айта кетейік, биыл елімізде 13 жол учаскесі ақылы болады. Олар Қапшағай Талдықорған, Қызылорда Шымкент Тараз, Ақтау Бейнеу, Нұрсұлтан Павлодар. Ақылы жолдардан 6 миллиард теңгеден астам ақша түседі деп болжанып отыр.